әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ғалымжан Елшібай, Егемен Қазақстан газетінің оңтүстік Қазақстан облысы бойынша меншікті тілшісі, журналист. Менің аяулы анам Күлпаршын Оспанбекқызы, қыздан бір қыз болған. Сол шешем марқұм айтып жүретін еді, бір қыз қылса да тастай қып туған екен деп. Шешем ерік жігері, қажыр қайраты өте мықты жан еді. Ең бастысы мейірімділігі. Ол мейірімділігі тек басты қасиеті анамның мейірімділік. Мен анамның сипаттамасын осы сөзбен байланыстырғым келеді. 9 перзент болдық. Анам марқұм 10 перзент көтерген. Соның Құдайға шүкір қазір 6 ұл, 3 қыз аманбыз. Анамнан дарыған мейірімділік тек ұл қызын емес, сол ұл қыздарынан өскен, өрбіген немерелеріне де дарып жатты. Осы бір мысал келтіре кетейін. Қызым ол кезде бастауыш сыныпта оқиды. Сынып жетекшісі шақырып, класқа тапсырма берген, кімді сағындыңдар, сол туралы хат жазыңдар деп. Соны қызым қайтыс болып кеткен апасы туралы, Іңкәр деген қызым, қазір 9-шы сынып көтті. Сол кезде, апа, сізді қатты сағындым, сіз туралы, сіз болмасаңыз ауылда қызық емес деп қат жазған. Соны кешкілік шай ішіп отырған кезде қызым айтады, көке, мен апама қат жаздым, соны апама апарып бересіз бе деп. Жүрегім бірінші кезде дірете қалды, енді кинодан көрген нәрсесі ма, сол әйтпесе енді апасының бақилыққа кетіп қалған қатты оқи алмайтыны ғой. Сонсын қызымның көңілін қалдырмай, жарай қызым апаңа қатты. Кейін ауылға жол түсіп, сәті түскен кезде жаңағы қатты қалтама салып алып барып, ауылда зираттың басына Құран оқып, сол зираттың қасына қойып қалдырып кеттім. Енді қазіргі қоғамда жетіспей жатқан негізінде мейірімділік сияқты, қазір баланы тәрбиелеу, қазір ең, мен мысалы балаларымның сабағы неге 5-ке оқымады деп алаңдамаймын. Мен ертең балаларымның тәрбиесін 5 бола ала ма, балаларымның тәрбиесін дұрыс қалыптастыра алам ба деп соған қаттырақ алаңдаймын. Қызыман олымды сабағын апарсам да, суға зуге апарсам да, өзім қасында жүруге тұрсам мүмкіндігінше. Тіпті біз үйдегі жиеншеңді, мамаларын, анасы да бізбен бірге қатар алып жүруге тұрсын. Соны менің достарым, таныстарым күлет, неге ой ініңді жұмсайсамайсын, неге қарындасың бар ғой жұмсайсамайсын, неге екеуін қосақтасып жүресіндер, неге бірге соны алып жүріп сендердің қолдарың бос емес па деп. Ал мендегі басты мақсат сол баламан қыз сол мейірімділікті сезініп өссе, ата-анаман баланың арасында бір мейірім қалыптасса, сол арасында сол бір қалыптасқан мейірімділіктің ар жағынан барлық жақсылық үлгенегенің түп тамыры соман байланысатын сияқты. Бұның барлығы айтып отқаным ұл қызымнан. Мен бұл мейірімділік нәрсені бұл өзімнің анамнан, содан бойыма сіңірген қасиет. Әкем марқұм Қамытбек басшылық қызметтерді атқарды, шешем үйде қара жұмыс, үйдің жұмысында сол үйіргелік үйдегі ауылдағы шөпті, баудағы шөптің бәрін шешем марқұм жалғыз өзі оратын түгел. Өзі орақшыңдайтын, өзі шөпті орып, өзі жіппен буып, арқалап тамның төбесіне, қораның төбесіне өзі жиып, сатыман, бесақыман өзі көтеріп. Қазір сол жалғыз шешемнің атқарған жұмысын ауылдан қарашаңырақта ағаған бар, Мәлік деген мен алдында. Ол достарын шақырады, мен достарым шақырам, жабылып жүріп соны бір
әрең атқарамыз. Атқа сүйретпе қосып, оны достарды шақырып, ол бірнеше күнге созылып, сол кезде шеше марқұмның қазір қарап отсам, қажыр қайратына керемет таң қалам. Соны қалай қара жұмысы соншалық ерік жігерінің мықтылығы. Сон ауылда үлкендердің атын атамау деген нәрсені сол ауылда мен кейде қалжыңдайтынмын, ол сізді кім естіп жатыр деп. Саймасайды маймасай, үш кемпірді төрт кемпір, қос кемпір деген сияқты. Сол үлкенге де, кішіге де ізеттілікті танытып, сол ізеттілігі, ерік жігері, ең бастысы мейірімділігі анам менің жадымда мәңгі қала береді. Сол әрдайым санамда жаңғырып тұрады. Әкем бір үйдің жалғыз баласы болғандықтан әкесі Елшібай атамыз әскерге де жібергізбеген, жоғары білімге де алуға, оқуға әкем мектебін бәрін жақсы бітіргенмен бір үйдің жалғыз баласы, қазақта сөз бар ғой, жалғыз баласы барын шығар шықпас жаны бар деген. Сол жалғыз бала болғандықтан ба әкем жоғары білім алмаған. Бірақ сол жоғары білім алмағандықтан бірінші басшы болып істеген жоқ қалқозда. Бірақ сол бірінші басшылыққа дейінгі орынбасарлығы зап ферма дейді. Ол кезде жаңағы ферма меңгерушісі, сиыр ферма, қой ферма деген колхоздағы бұны жылқы ферма, бригадир дейді ауылда. Сол жаңағы агроном дейді, сол сияқты басшылық қызметтердің бәрін атқарған. Сол енді әкем ауыл аймаққа өзінің беделімен сосыман жаңағы танымалдығы бар. Ауылда екі адам ұрсып қалса да ол тіпті біздің әжетте ағайын туыстардың арасында емес, бізден сәл алыстау сол ауылдағы адамдар болып отса да келіп төрелік сұрап жататын. Әкем соған өзінің абырой беделін салып жаңағы өзінің әділ төрелігін беріп жататын. Екінші жаңағы әкемнің жомарттығы бар еді. Сол жалғыз атым болса да бір жаққа қатар шығайын деп біз атты ерттеп мініп тұрған кезде біреу келіп атын сұрап тұрса, енді жалғыз атын сойып бермесе де жалғыз атын баласымен көршісі қатар кеп сұрап тұрса, балам сен бір жерің қисайып қалмайды, айт жаяу барып келе берсен, мына көрші маған сеніп сұрап келіп тұр ғой деп. Сол көршіге қарап болмаса ағайынға қарай жаңағы өзінің қолындағы соңғы көмегін болса да жасауға тырысатын. Бұл да енді шешеммен байланысып кететін шығар. Шешем кез келген нәрсені ой әкеңнен сұрайық, әкең не деп айтады, әкең айтсын деп отыратын. Кез келген нәрсені әкеңнен. Сол үшін біз кез келген шешім қабылдардың алдында, кез келген қадам жасардың алдында ойымызда біздің бір сауал тұратын. Осыны қалай қабылдайды екен әкеміз деп, осыны сұрайық деп әкемізден. Пендешілік шығар енді. Адам тірі күнде адам мүмкін кеткен соң барып қадірін көбірек біле түсесің ғой. Тірі кезінде мәңгілік тірі жүретіндей қалыпта қабылдадық. Ол шешем ешқашан күйеуі түгіл бала шағасына да дауыс көтеріп сөйлемейтін. Мен жаңағы айтып отқаным шешемнің кіріп келе жатқан кезде үйге қанша кіріп шықсақ та бетіңді сүйе беретін. Үйге қыдырып келеді, Шымкентте тұрам. Соман үйге бір дүкенге нан алып келуге барып келсең де қайтып кіріп келе жатсаң алдынан күліп қарсы алып қайтып бетің сүйіп жатқан. Мен сол кезде жаңағына шықтым ғой деп. Қазір ғана келдім, бір жаққа қыдырып кеткен жоқпыз деп күлетін де қоятын. Басқа кездерде де шешеміздің осы мейіріміне байланысты кейбір жерлерде ой қойыңызшы шеше деп бір ой елің ете қалмаған. Бірақ ашық бір өкпелеп алып шешем жаңа айтты ба, ең қабағын шытпайтын, тек кейде бір кірбің шалынған. Оның өзі қазір өмірден өтіп кеткен соң ойланып жатқан кезде ғана көз алдыңа кішкене келеді. Сол тұста сәл шешеміздің жанары сәл пәс тартқаннан оның өзінде ей сен неге бұлай айтасың, болмаса неге сен бүйттің деген нәрсе. Ол енді тіршілік өмір болған соң кей тұста
жаңағы сөзін бөліп тастаған жеріміз, кей тұста тыңдамай түскен, бірақ бір үлкен бір өкпелетіп, үлкен бір көңіліне қаяу салатындай, Құдай сақтасын, ондай жағдайлар болмаған. Әкем марқұм маған осы сөзді қатты ұнайды. Әкеңнен жоғарылау бол, балаңнан төмендеу бол деген нәрсені көп айтатын. Ол деген сен менен асып түс, балаң сенен асып түссін деген керемет сөз ғой. Сол әкем мен көрмеген нәрселерді біз мысалы жаңа бір үйдің жалғызы баласы болғандықтан біз оқи алмадық. Ел көріп, жер көріп деген сияқты. Сол әкемізде жаңа біз ішпегенді ішсең, біз кимегенді кисең, біз бармаған жерге барсаң, сол жаңағы біздің бұл ауыл аймақтың ішіндегі абырой беделіміз ол осы ауыл аймақтың арасында сендер бізден де асып түссеңдер, бізден де биік белестерге жетсеңдер деп, әсіресе жаңағы әкеңнен төмендеу бол, балаңнан жоғарылау бол деген сөз ұдайы жадында жаңғырып тұрады. Анамызға сыйлық әдеттегі 8-ші наурыз туған күні деген сияқты қадымғы жалпыға ортақ жайттардан әр жылдары құр қалмауға, сол күнді атаусыз қалдырмауға тырысып, әр түрлі сый-сияпат жасайтынбыз. Бірақ анам үшін ең басты сыйлық, анамыздың өзі ең басты сыйлықтарын дейтін жаңа өзің қандай сыйлық жасатын. Сол біз ауылға барғанымызды, бізді аман есен көргенімізді анамыз соны ең үлкен сыйлық санайтын. Кей тұста біреулер сондай бір жақсы нелер жазып басақ, ой, туралығың, өткірлігің, шыншылдығың деген сияқты мақтаңқырап жатады. Бірақ солай дей тұрғанмен бәрібір сол әкеміздің жаңағы мінезділігін кесімді, шешімді дер кезінде нақты айта алатыны сол. Жетісін кіремей жатқан сияқты әлі де тауып жатқан бір жаңа идеямыз болмаса, кітап оқып ап, кітаптан болмаса, интернеттен іздеп тәрбиелеп жүрген нәрсеміз. Біз сол қазір не үйрендің дегенде сол әкемізден баланы қалай тәрбиелеу деген қасиеттерді үйренген шығармыз. Ертең менің де ол қызым, біз де қалай әке-шешемізді қадірлесек, олар да сондай бола алса деген арман ниетіміз бар, көздеген көзқарасымыз бар. Енді оны уақыттың еншісінде. Көп нәрсе жасап үлгермедім ау деген өкінішім бар. Өйткені мүмкіндіктер бола тұрғанда, себебі өзіміз қат-қабат тіршілік, жаңа айтып отқан пендешіліктер де шығар. Бұл жол жасамасам, келесі жол жасайтын шығармын, келесі жол жасамасам, келесі жылы болады ғой деген сияқты. Кейбір жағдайларда созбалаңға салған нәрселер де болған шығар. Бірақ жаңа айтып отырмын, екеуіне де қалқадарымызша перзенттік парызды өтеуге, сый-сияпаты болсын, үмітті ақтауға болсын талпындық. Бірақ екеуі тірі болғанда осы біздің менің ғана емес, менен де басқа перзенттерінің өскенін, өнгенін, жетістікке жеткенін, күткен үміттерін ақтағанын көре түскенде деген орындалмайтын асқақ арман бар. Ата-анам егер қайталап тірі болса, мен соңғы рет көріп тұрғандай болып, бар қолымнан келген нәрселерді бұдан көбірек жасап қалуға тырысар едім. Ал әке-шешесі, ата-анасы бар бақытты адамдар осы ата-анасының, әке-шешесінің бар кезінде қадірін біліп, ертеңде күн бар ғой деп ертеңге сырмай, бар нәрсені бүгін жасап тастаса, ертең мен құсап әлі де жасайтыным бар еді деп отырмай, кішкене де болса көңілін тоқсанып жүрермін.